Бір қызым бар, тұрмысқа шықпаған. О қызым отырып қалды. Менмін деген үш жігіт бар ма? Кәдімгі, әл шық, кел, қолын көтердің, шық. Әй, бол, шық. Шық, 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 бол. Шық, тағы кім бар? Так, мына жігіт маған келатсың ба? Бері қарай шық. Тағы бір, о, кел, шығыңдар. А? Сенің балаң ба? Бақыт жақсы, айналайын, бақытты бол. Атың кім? Мейрамбек, Мейрамбек. Мейрамбек. Отыр енді, я, отыр, ой, Алла, Олимпиададан алтын алғандай тұрды ғой. Атың кім, ботам? Ыбырайым. Ыбырайым. Сенің атың кім? Әділет. Кім? Шаужанов па? Енді сен үшеуің мына жаққа тұрыңдар. Үшеуің. Қазір мен қызымды шақырамын. Қызым келеді. Әділет, бері тұр. Не стиль мынау? Ой, қырғыр, кетші әрі. Әне Ыбырайым құсап күшті костюм шалбармен жүрмейсіңдер ме? Алапыла, алапыла. Қазір менің қызым бар, соны шақырам. Сендерге оның шарты бар. Сол кім шартын орындайды, сол менің күйеу балам болады. Түсіндіңдер ғой? Иә. Сен атың кім? Ыбырайым. Ыбырайым. Қай елдің баласысың? Орта жүздің, Қоңырат. Молодец. Сүйініш батырдың ұрпағымын. Ойде. Молодец, Сүйініш батырдың ұрпағы. Галстук таққан батыр дейсің ғой. Сен ше? Кіші жүз, Адай. Бісміллә. Сен ше? Сүйініш батырдың екінші баласымын ғой. Ойде, прикольчик. Ей, осы мына екеуің, үшеуің қайсысың? Ана қыз бұйырады, қазір көреміз. Я, қызым қайда? Шақырайық, Қанымай қайда? Ей, Қанымай! Не вертолетпен келатсың ба, құрғыр? Қанымай! Шапалақ қайда мен қызыма? Апау! Шапалақ, қошемет, Қанымай келе жатыр. Әне, ойбай! Аха, аха, қайтеді, ей, шапалақ, шапалақ, аха, әне, әне, ойбай! Ой, ботам, кел, кел. Айналайын. Қалайсың, жан? Жақсы, жақсы. Бетіңнен сенің 5 гектар болған. Иә, міне үшеуін шақырып қойдым. Міне үшеуі өңшең солған сәбіз сияқты. Өзің. Иә, осы үшеуінің қайсысына? Әй, мынандай әйел алу оңай емес. Күш керек. Қайсысыңа бұйырады екен қазір? Ортасындағысын жіберіңізші. Сәлеметсіздер ма? Құтты болсын тойларыңыз. Иіліп сәлем берейік. Аттан түсіп сәлем беруге болады не деген салмақты көріп тұрсыздар. Аттың омыртқасынан омыртқа қалмады-ау. Иә. Мынау енді қолымдағы күйеуге шықпаған қыздардың туы. Жай! Көзім шығарарсың. Енді апам шығарып бермесе енді құрсын. Иә. Мынау кім? Бұл бала аты кім? Әй, Адай екен. Духы жетсе алсын деп тұрмын. Атқа шаба аласың ба өзі? Сен не мандра ұстап тұрсың, ойнашайшы. Әкеліңдер, атты әкеліңдер, беріңдер, көрейік. Атты әкел, әй, Көрейік, мына жақтан келе жатыр ғой. Атты әкел. Атың кім дедің? Әділет. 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 Әділсің ба әйтеуір? Болды. Қазір үш жігіттен көрейік, қайсысы мықты шабады, сол қыз қуу жасап, менің бетімнен сүйсе, соған тиін деп отырмын ғой, апа, өйстіп бір бәле тимесем, тие алмаймын ау, биыл да қаламын ау. Общем, бүгін де қалатын сияқтысың ғой сен. Ей, құрсын. Ал, көр ал енді, ал. Ал, Ал, Әділет, мында кел, кіші әй. жүздің батыры болсаң, мына жер сәл енді қазақтың жері кең ғой, Құдайға шүкір. Сен сол жақта тұр, кім, томпақ? Ал, күйді қой, мына Адайдың батыры шауып, атқа қалай шабады, ат, ұстасайшы атты былай. Дұрыстап мінсейші. Ей, атты адам Сен не істеп тұрсың? Былай ұстайды, міне. Сосын секіріп мінеді. Ой, ат көрмеген бәле. Хайда! Ай, ай! Шап, шап былай. Шап! Жүнді ғой мынау таза. Ай! Ай! Ей! Қайт бері қарай. Мынаған үйлену керек, апа. Мынау әбден нервный болып тынған мынау. Мына нервісін мен ғана басамын. Бірақ Ыбырайым, мында кел. Сүйініш батырдың ұрпағын көрейін қазір. Кімнің батыры дейді? Сүйініш батырдың ұрпағы. Түркістан жақтан шыққан ау. Солай ау деймін, солай деп ойлайсың ба? Қырсыншы. Жарайды, Әй, шыққан екен, Ыбырайым. шауып көрсін енді. Не, ағаш сипап жатсың сен? Ой, мынауың таза ғой. О, сен қалмайтын шығарсың енді. Ал. Мінсейші, костюм шалбармен. Хайда! Ай, тұра, тұра тұр. Не, тоқташы, түс аттан. Не дедің жа? Әруақ дедім. Сен секір. Оп! Айда! Шап, шап. Ойбай, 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 ой, ой, ой. О, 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 о. Охо. Ей, қайт, қайт. Болды, Шап, болды. шап, шап, шап. Өшір. Атың амортизациясы кетіп қалған ба, құршар? Апа, ау апа. Ә. Қанша, қанша батыр көріп ем. Мынандай шошаңдаған батыр бірінші рет көрдің ба? Жақсы, жақсы. Кел, Үшіншісі. екінші сүйінші батырдың ұрпағы. Бас киімді ки, Сіздер де қарап отырмаңыздар. Әй деп бір қошемет жасап. Ал, Сүйініш батырдың ұрпағы Маяның баласы. Атқа қалай мінеді екен көрейік. Бісміллә. Ой, молодец. Жібер, жалын жіберсе аттың, Лұқпанның шашы ұқсаған бірдеңе екен мынау. Давай, шап. Ай! О, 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 ей! Шап, шап. Ойбай! Ей, ей, ей! Ей, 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 ей! Ей, ары қарай көремін. Шап, шап. Тырр. Болды, болды. Сен атың қотыр ма бірдеңе ғой, кетші бер. Ал, қайсысы? Ал, мына Ыбырайым Білмеймін ғой, ана несі. шошаңдап қалған батырды көрейік те. Ал, Егер мынау Әділет деген батыр қуып жетіп беттен сүйсе, аха. осы жігітке күйеуге шығамын, апа, Иә. сізді қуантып. Сен алса. Иә. Алмаса енді, егер сүймесе, мына мен ұрамын, сондықтан да. Иә. Ал, Ой, бір ойын көрсетейік. кеттік ал. Бір мінсейші атқа. Атқа мін, ұста атты. О, ал, қанымай. Дайын. Дайынсың ба? Қаш. Қу. Ой! Ой! Сүй, сүй, қуып жет, сүй. Сүй. Ей, жаным, биыл өттің ау, өттің ау, әйтеуір өттің ау. Сен аттан түссең неме, бұл біртүрлі екен атты суырып алған. Ойбай. Сүйдау, сүйдау, сен не, Ау. Екеуің не, бір-біріңе қарап, UFC-дағылар ұқсап жекпе-жек шыққан. Солай ғой енді, апа. Сен де бет жоқ екен сенде де. Ай, айналайын, қанымай, бақытты бол, денсаулығың зор болып. Әумин. Мынау, мен бір батамды берейін осы қанымайға. Я Құдайым, жарлық ет, жарлықаудың қамын ет, не тілесең әзір ет, бақ бер бәлеңнен сақта. Әрдайым бәріңнің үйіңде қуаныш болсын. Көргендерің той, жегендерің қой болсын. Денсаулығың зор, дастарханың мол болсын. Жылқыларыңның жалы мен құйрығы сүзілсін, қазақ халқына жамандық ойлаған адамның желкесі үзілсін. Ассын, тассын, осы халыққа жамандық ойлаған адамды кәсемсот келіп мыжып бассын. Әумин. Әумин. Міне, шүкір, қанымайым да өтті. Қанымай, енді сен бір елге ұшып барасың. Ойбай. Атыммен баратырмын ғой, апа. Мына салмақпен ұша алмайсың ау. Айналайын, сол елдің сүйікті келіні бол, аман бол. Әумин. Мына менің қызым жақсы келін болсын. Осы залда отырған қазақ келіндерінің жолын берсін. Барша келіндерге арнап мен бір ән айтып берейін. Отыр жаным, барыңдар.